Армысыздар, жетсу арнасында қортынды жаңалықтар. Студияда Мадина Мұратбек қызы, сурдаудармада Айгүл Жұмаш қызы. Алдағы 2 жылда жетсу өңіріндегі шалғайдағы елді мекендерде 116 медицина нысандары қолданысқа беріледі. Ауылдарда денсаулық сақтау саласын жақсарту ұлттық жоба ретінде қаралып отыр. Ал жыл соңына дейін еліміздің ауыл аймақтарында 309 медицина нысандарын салу жоспарлануда. Ұлттық жоба туралы премьер-министр Әлихан Смайловтың қатысуымен болған аймақтық штаб цифрлық үкімет отырысында айтылды. Жиынға онлайн режимде облыс әкімдері де қатысты. Отырыста денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният осыған қатысты баяндама жасады. Айтуынша, ауылдарды медицина бөлімшелерімен толық қамтамасыз ету бойынша жол картасы құрылды. Ұлттық жоба 2023-2025 жылға дейін аяқталады деді. Әлихан Смайылов облыс басшыларына құрылыс алаңдарына инфрақұрылым жүйесін толық жеткізуін тапсырды. Мемлекет басшысының тапсырмасымен құрылған ұлттық жоба басты назарда болатынын ескертті. Сондай-ақ жиында тағы бір өзекті мәселе көтерілді. Еліміздегі фармацевтика саласындағы өндірісті 50% арттыру. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев дәрі-дәрмек өндірісін 2029 жылға дейін көбейтуді тапсырған. Ауыл шаруашылығында су үнемдеу басты назарда. Ол үшін жаңартылған энергия көздерін пайдалану тиімді болмақ. Бүгін осы тақырып төңірегінде Талдықорған қаласында семинар-тренинг өтті. Аталмыш шараға сала мамандарымен қатар Германиядан сарапшы Динке Лакер Йорк Андреас келді. Ақпарға сәйкес әлем бойынша Қазақстан су бағасы жағынан ең төменгі орында. Еліміздегі су үнемдеу технологиясы қарқынын таппай жатқанын айтады. Сол себептен пилоттық жоба әзірленіп, Қазақстан бойынша 36 фермердің оны іріктеліп алынған. Оның үшеуі Алматы және Жетісу облысынан. Яғни аталған жоба су үнемдеуге бағытталған. Сондықтан мамандар критерийлерге сай шаруаларды таңдап, бүгінге 3 түрлі жобаларын жүзеге асырған. Олардың ішінде жаңбырлатып, тамшылатып суару және күн көзінен суды жылыту технологиясы орнатылған. Енді сол құралдарды қалай пайдалануға болады, қандай техника қажет? Осы сұрақтар бойынша республикада семинарда жалғастырмақ. Алматы Жетісу облысында 3 жоба іске асырылды. Оның біреуі мысалға дождевальное орошение дейді, Қаратал ауданында. Соған дождевальное оборудование барабанного типа соны орнаттық. Сүнген Сарқан ауданында Азия Голд, ТОО Азия Голд компаниясына жер асты су тамшылау құрылғысын орнаттық, капельное орошение подземного типа. Және де Еңбекші Қазақ ауданында күн көзімен суды жылыту технологиясын орнаттық. Осы Алматы облысында, Жетісу облысында осы 3 пилоттық жоба іске асырылды. Сайлауға санаулы күн қалды. Мәжіліс және мәслихат депутаттары сайлауына қатысатын саяси партиялардың үгіт-насихат жұмыстары қарқынды. Кандидаттар мен олардың штаб өкілдері халықпен кездесу ұйымдастырып, бағдарламаларын таныстыруда. Ауыл партиясы сайлауалды үгіт-насихат жұмыстарын Елордада жалғастырып жатыр. Саяси ұйым өкілдері қыз келіншектерді халықаралық әйелдер күнімен құттықтады. Есіл жағалауында өткен бұқаралық шараға қатысып, әйелдер қауымына сый құрмет көрсетті. Саяси ұйым мүшелері алдағы уақытта Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Алматы, Павлодар, Түркістан және Қызылорда облыстарына барады. Ақжол партиясынан кандидаттар Қосшы қаласының тұрғындарымен кездесті. Сайлауалды тұғырнамасын таныстырып, көпшіліктің сұрақтарына жауап берді. Жиында әлеуметтік мәселелер, жастарды қолдау, бизнесті дамыту жайлы айтылды. Қосшы тұрғындары көкейдесті сұрақтарын қойып, оған жауап алды. Ал Ақжол партиясының өкілдері сайлауалды бағдарламаның әр бөліміне жеке-жеке тоқталып, саяси науқан жайлы толық мағлұмат берді. Алдағы мақсат жоспарларымен бөлісті. Байтақ жасылдар партиясының басшылығы мен саяси құрылым өкілдері Алаш қозғалысы көшбасшыларына арналған ескерткіш маңына жиналып, тарихи тұлғалардың рухына тағзым етті. Саяси құрылым сайлауалды бағдарламасының негізгі бағыттарын түсіндірді. Байтақ партиясының республикалық және өңірлік штабтары кестеге сай жұмыс істеп жатыр. Қазақстан халық партиясының республикалық штабы Маңғыстау облысында болып, өз үгіт-насихат жұмыстарын жалғастыруда. Бұл жолы олар Жөнеген қаласында болып, мұнайшылармен және кеңсе қызметкерлерімен кездесті. Кандидаттар партияның сайлауалды бағдарламасының негізгі бағыттарына түсінік беріп, онда көтерілген бастамаларды талқылады. Жұмысшылар қаладағы өзекті мәселелерді көтеріп, ұсыныс пікірлерін айтты. Топтаманы ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Камила Тынштай, Жетісу телеарнасы.
Жастар денсаулығы басты назарда. Талдықорған қалалық емханасының жастар денсаулық орталығында ашық есік күні өтті. Оған 10-18-18-29 жас аралығындағы қала тұрғындар қатысты. Терапевт, уролог, гинеколог, психолог сынды мамандар келгендерге ақпараттық жұмыстарын жүргізіп, әр жастың қойған сұрақтарына жауап берді. Ал аталмыш қалалық емхана 2019 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Мамандардың ақпарынша мұндай шараны дәстүрге айналдыру жоспарларында. Айта кету керек, шаһардағы 35 000-нан астам жас осы емханада тіркеуде тұр. Тегін өткізілген бір күндік шарада солардың 53-іне қызмет көрсетілді. Бүгін СПИД орталығынан және де бізде экспресс сынамалар бар. Гинеколог маман ашық есік күнінде ашық түрде жаңағы сіздердің сұрақтарыңызға жауап бере алады. Біздің басты мақсатымыз және жастарды, ұрпақтарымызды саналы ғылып, тәрбиелеп шығару, және де психикалық, әлеуметтік дағдарыстарды сүрінбей өтіп, жақсы, мықты азамат қылып тәрбиелеу, және де сіздерде сондай қиын жағдайларға душар болсаңыздар, біздің есігіміз әрқашанда сіздерге ашық. Психолог мамандар, уролог мамандар, терапевт, гинеколог деген мамандарға жүгіне аласыздар. Бүгін Талдықорған қаласында, қалалық ауруханада ашық есік күні тақырып өтіп жатыр. Мен есімім Арайлым, 17 жастамын, Талдықорған медициналық колледжінен келдім. Бұл жерде бізге өзімізге керекті мағлұматтарды алдық, және қосымша ақпараттармен бөлістік, осылай керекті тақырыптарды өзімізге меңгердік. Медицинадағы оң өзгеріс. Талдықорған қалалық нөмірі 1-ші емханасында соңғы 2 жылда 93 әйел экстракорпоральды ұрықтандыру жолымен ана атанды. Ол аңсаған сәби бағдарламасы аясында жүзеге асты. Бұл жоба бедеулік диагнозы қойылған пациенттерге арналған. Жасанды ұрықтандыру квотасына отбасылық жұптарда, жалғыз басты азаматшаларда қатыса алады. Сондай-ақ 18-42 жас аралығындағы қыз-келіншектер қамтылады. Мамандар ақпарынша, жыл соңына дейін тағы 50-ге жуық әйелге жолдама беру жоспарда. Айта кетейік, қалалық емханада 1250 жүкті әйел тіркелген. Бедеулік бойынша мәселелері бар адамдар алғашқы комиссиядан, сұрыптау комиссиясынан өтіп, осы бағдарламаға, осы бағдарламаны бастауға кірісіп отыр. Бір жылда 40-50 әйел адамға, әйелдерге шекін бедеулік мәселесі бар әйелдерді жіберуге шамамыз келіп жатыр. Биылда сол маңайдағы сол көлемде болатын шығар. Бағдарлама шыққаннан кейін 7000 квота беріледі дегеннен кейін өздері хабарласты, кезегім келді, мен 3 жыл кезекте тұрдым, 19-дан бастап. Енді араға 19 жылдан кейін екінші баламды өмірге әкеліп отырмын ғой, осы бағдарлама арқылы, арқасында, осы дәрігерлердің арқасында. Өз елі өз ерлерін ескермесе, елтегі қайдан алсын кемеңгерді. Алакөл ауданы Көлбай ауылында жазушы Заман Төлеуов пен ақын Жангелді Немеребайға арнап әдебиет сыныбы ашылды. Салтанатты рәсімге қаламгерлердің жақындары мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Өте қастерлі қасиеттердің бір екені даусыз. Үшеуі де бір ананың төлі, бірінсіз бірі мағынасыз. Заман ақын толғайды, Жангелді ағам жырлайды. Осындай атаумен Көлбай орта мектебінде әдебиет сыныбының ашылу салтанаты өтті. Шараға мектеп директоры Махаббат Қасымжанова мұрындық болған. Негізгі мақсат жас өренге ақын жазушылардың еңбегін таныстырып, әдебиетке деген қызығушылық тарттыру. Қазір кітап оқу деген, былай қарап тұрсаңыздар, балаларды қазір заманына сай телефон болып кетті ғой, телефон, әдеби кітаптар көбінесе оқылмай жатады. Соған Жангелдіге айттым, бізде осы музей бар. Музейде бір бұрыш болса өздеріңе, әрине ертеңгі болашақ ұрпақ сіздерді біліп, шығармаларыңды насихаттайтын, өзің елің өзің ауылың ғой деген түсіністі тастадым. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, әдебиет сыныбы қажетті заттармен жабдықталды. Сондай-ақ жазушы Заман Төлеуовтың жары оқушыларға жақсы білім алуына атсалысып, заманауи үлгідегі құралдарды тарту етті. Енді жыл сайын үздік оқушыға Заман Төлеуов атындағы стипендия берілетінін тілге тиек етті. Жылына бір рет мықты оқыған әдебиетшіге, мықты оқыған
оқыған қаламгер жазған ақынға мектеп директоры жалпы мектеп бағалап береді оны. Сол адамға мен Заман Самалбекұлы Төлеуов атындағы стипендия. Бұл екеуі де қазақ әдебиетіне, мысалы Заман ағамыз бұл өмірде жоқ болса да, өзі осы журналистика саласында біраз еңбек еткен, содан кейін өмірінің соңғы жылдары кәдімгі әдеби тұшымды дүниелер жазған. Жангелді 40-тан енді асқан жас азамат қой, біздің шәкіртіміз. Бірақ мен Жангелдінің де болашағынан өте үлкен үміт күтемін. Бүкіл Талдықорған өңірінің ақын жазушылары, қалам ұстаған бүкіл жастарының көшбасшысы деп айтуға болады. Жангелді Немеребай тек ақын ғана емес, ұстаз, ансамбль жетекшісі қызметтерін атқарған. Қазір Қазақстан жазушылар одағының Жетісу облыстық филиалы төрағасының орынбасары. Алғаш бұл ұсынысты естігенде таңырқаған жасырмады. Мен өзім таң қалдым, қуандым әрине. Басында ыңғайсыздандым, жаспыз ғой енді деп. Ұстаздарымыз бар, мектептің басшысы бар, ауданның білім бөлімімен ақылдаса отырып, осы мектептің бір кабинетін бізге атап жатыр. Енді бұл арғаратайда біздің артымыздан ерген жастарға үлгі болуға тырысамыз. Енді бұл үлкен жауапкершілік. Ақынын бағалаған, қаламгерін бағалаған ауылдастарға жалпы ел жұртқа алғысым шексіз. Жан тәніне сіңіріп дала нұрын, ұрпағына үлгі еткен даналығын, әділдікпен еліне үндеу айтқан, әйгілейік жалынды баба дүрін, адаспай түнге салған түрегінен, түспеген қарулары білегінен, сол бабалар арманы біздер едік, жаралған дұғасымен тілегінен. Салтанатты шара барысында оқушылар өнерлерін ортаға салып, ақын жазушылардың шығармаларын оқыт. Бұл игі бастама әдебиет әлеміне жол ашып бермек. Мадина Мұратбекқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Өз білгенін өзгеге үйретті. Жетісулық журналист Мұхит Тоқтасын жас әріптестеріне медиаэтика тақырыбы бойынша тренинг өткізді. Шараға 15 жас маман қатысты. Ақпаратты жинау мен әзірлеу және оны жариялаудың өзіндік әдебі бар. Мейлі қандай жағдай болмасын, бақ өкілі жан-жақты көзқарасты. Ешқандай мүдденің жетегінде кетпеуі, адамдарға нұқсан келтірмеуі керек. Тренингте журналистикадағы осындай этика талаптар қарапайым мысалдармен түсіндірілді. Медиатренер тіршіліктегі ерекше ескеретін жайттарды баяндады. Ортақ талқылау жүргізіп, өзара пікір алмасты. Мұхит Тоқтасын тележурналистикада 10 жылдан астам тәжірибесі бар маман. Сондықтан артынан ерген әріптес іні қарындастарына телеарнадағы сұхбаттасу этикасы бойынша да керекті мағлұматтарды жеткізді. Дұрысымен бұрысын көрсетті. Айта кетсек, шараның өтуі жастарға қызмет көрсету орталығы жайлы жағдай жасаған. Ал тренинг Қазақстандағы ақш дипломатиялық миссиясының қолдауы және демеуімен Қазақстандық медиа желі қоғамдық қорының ұйымдастыруымен өтіп отыр. Ақпаратты бірінші боп беруге асыққан кей әріптестеріміз немесе редакция ол ақпараттың шын немесе жалған екенін анықтамай жатып, жариялап жатады. Артынша егер ол ақпаратты өтірік жалған болса, онда елден кешім сұрау дегенде мүлдем жоқ. Сол сияқты күдікті мен қылмыскерлерді де шатастырып жататын әріптестеріміз бар. Біреудің материалын, жаңа еңбегін оның келісімінсіз көшіріп, басып, көрсетіп жатады. Міне, медиа этикадағы осындай зиянды әдеттерден біздің жас буын журналистер қазірден аулақ болу керек, соны ерекше ескеру керек. Біз сол дүниелерді айтуға тырыстық. Он саусағынан бал тамғандар сайысқа түсті. Ашпашылар. Он саусағынан бал тамғандар сайысқа түсті. Аспазшылар байқауы Талдықорған қаласының сервис және технологиялар колледжінде өтті. Оған облыстың аудан қалаларынан 10 студент қатысты. Іріктеудің негізгі бағыты тағамның дәмі ғана емес, сонымен қатар олардың түр пішіні таныстырылуына да баға берілді. Қатысушылардың жұмысын Талдықорғандағы бірқатар мейрамханалардың бас аспаздары мен басшылары саралады. Байқау қорытындысы бойынша Талдықорған қалалық сервис және технологиялар колледжінің студенттері Омар Дәуіт пен Расул Қасенханов гран-приға ие болды. Бірінші орынға текелі кәсіптік колледжінің оқушысы Фатима Жұмахан лайық деп танылса, Алакөл гуманитарлық техникалық колледжінің атынан қатысқан Надежда Глушкова үштікті қорытындылады. Қатысушыларға сертификаттар табысталды. Он
қатысушы менен жеті облысымыздың колледжінің жаңағы мамандары, студенттері, білім алушылары тәуелсіз эксперттердің бағалауы менен жарысып жатыр. Осы қозғалысты дамыту, барлық кәсіптік және техникалық білім ұйымдарының оқу бағдарламаларына осы Воровский стандарттарын енгізу, ол Воровский стандарттар дегеніміз бұл халықаралық талаптарға сай мамандарды даярлауға үлкен үлесін қосатын қозғалыс болып есептеледі. Сондықтан да қазіргі кезде біздің нарыққа, экономикамызға қажетті мамандарды даярлауда бұл жарыстың үлесі үлкен зор деп сенем білеміз. Бүгін Талдықорғанда көлік тізгіндеген жүргізушілерге жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша шара өтті. Қауіпсіздік жол атты акциясын облыстық көліктік бақылау инспекциясы мен полиция қызметкерлері бірлесіп атқарды. Олар жүргізушілерді жол үстінде қабылдап түсіндірме жұмыстарын жасады. Сондай-ақ жол жүрісін ұйымдастыру, автокөлікті тіркеу, жүргізуші куәліктерін беруге қатысты сұрақтарға да жауап берілді. Еске сала кетейік, жол үстінде қабылдау шарасы соңғы рет 2019 жылы ұйымдастырылған еді. Бұған себеп карантин дейді мамандар. Алдағы уақытта мұндай акция жылына 2 мәрте ұйымдастырылмақ. Разъясняет водителю. Біздің қызметкерлер жолда кетіп бара жатқан көлікті тоқтатып, жүргізушіге алдымен болып жатқан акция жайлы түсіндіреді. Содан кейін жүргізуші тарапынан жауыр болған немесе қандай да жолға қатысты мәселе болса, жауап береміз. Жүргізуші жауапқа қанағаттанбаған жағдайда байланыс нөмірін алып қалып, кейін тағы қосымша толыққанды түсіндірме жұмыстары жасалады. Талдықорғанда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасында волейболдан облыстық турнир өтті. Спорттық шара Жетісу аймағының белгілі журналисті Тұрсынбек Айтбекті еске алуға арналды. Оған 5 команда қатысты. Волейбол бәсекесі биыл 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Тұрсынбек Айтбек табаны көректей 40 жылдан астам уақыт журналистика саласында еңбек етті. Облыстық радио, одан соң Жетісу телеарнасында ауыл шаруашылық және экономика тақырымында түрлі хабарлар дайындады. Өтпелі заманда телерадио комитеті жұмысын тоқтатқан сәтте Тұрсынбек Ыбырайымбекұлы бос қалған ғимаратты ақысыз күзетті. Осылайша фанатикада таспаға жазылған 25 мың тарихи қорды сақтап қалған. Оның бұл еңбегін әріптестері жоғары бағалайды. Сол себепті волейболдан жарыс өткізіп, білікті маманды еске алуды дәстүрге айналдырған. Футболға да, волейболға да өзі жақын-жақын болатын. Арқашында осында балалар ұйымдастырып, мына жетісуде не болып тұрғанда кәдімгідей спорттан өзі бір формулалар алғызып, не қылып, сондай бір команда жинап, әр жерде осы турнир өткізіп жүретін сол уақыттардың өзінде. Істеген жұмыс орнындағы әрбір әріптестерін үн мақтанышпен айтып отыратын жан-жағына, бауырларына, тостарына қамқор аға бола білді. Әріптестеріне ақылшы, кеңесші бола білді. Ол кісінің салып кеткен сара жолын жалғастырып отырған кейінгі ұрпаққа үлгі өнегі болады деп айталамын. Яғни ұрпақтастық, сабақтастық деген осы деп ойлаймын. Жарысқа 5 команда қатысты десек, 4-еуі бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінен жасақталған. Біреуі Тұрсынбек ағамыздың ауылдастарынан құралған. Айта кетейік, Тұрсынбек Айтбек Кербұлақ ауданы Баши елді мекенінің тумасы. Жарыс айналмалы жүйе бойынша өтті. Командалар алаңда аянып қалған жоқ. Жетісу телеарнасының ұйымдастыруымен биыл 4-ші жыл Тұрсынбек ағамыздың атынан осы турнирді өткізіп жатырмыз. Енді бұл мақсатымыз біз бақ өкілдері арасындағы ауыз бірлікті дамыту, өзі Тұрсынбек ағамыз сондай бір жүрегі кең, әрдайым ұжымның ішіндегі бұл әкеміз десек те артық айтпаймыз. Үнемі біздің басымызды қосып, ақылын айтып жүретін ағамыз болатын, сол кісіні жастар біліп жүрсін деп. Екінші мақсатымыз осы бақ өкілдері осындай жарыстарда бір бірімен табысып, араласып, сыйласып жүрсін деген мақсатпен жылда жылда осыны өткізіп жатырмыз. Турнирдегі әрбір кездесу аса тартысты өтті. Әсіресе Баши ауылының ұжымы ерекше белсенділігімен танылды. Олар барлық қарсыластарын түгел жеңіп, бас жүлдені иеленді. Бүгінгі ойын өте керемет өтті, жігіттер. Осылай ойын жылда жасап өруге болады деп ойлаймын. Аға енді бір аунап жатқан шығар деп ойлаймын. Біз Башиде волейбол өте қатты дамыған. Бәрі ойнайды деп ойлаймын. Сол тартымыз бірінші орын алды деп ойлаймын. Бұл турнирде Баши командасы жеңіске жетсе, екінші орында Жетісу арнасының операторлар ұжымы иеленді. Қола медаль бақ командасына бұйырды. Сонымен қатар үздік ойыншы мен көзге түскен қатысушылар да сый сияпаттан құр қалған жоқ. Жалпы турнир жүлдегерлері ақшалай сыйлықтармен де марапатталды. Жарқын Нұрланұлы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы.
Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай, жетсу арнасы қосулы болсын.